Қоңыр күздің алғашқы күні әдеттегідей еліміздегі орта мектептерде алғашқы қоңырау соғылды. Жәңгірхан тұсынан есептесек, бұл Қазақ даласында соғылған 171-ші қоңырау. Биыл 7960 мектеп 2,5 миллион оқушыны қабылдады. Оның 270 мыңы мектеп табалдырығын жаңартқан жеткіншек. Биыл ел аумағында 146 мектеп салынған. 2016 жылға дейін барлығы 522 мектеп тұрғызылады. Сөйтіп халық саны артса да оқушылардың мектепке деген қажеттілігі теңгеріліп, еліміз 12 жылдық білім беру жүйесіне көшпек. Биыл білім және ғылым министрлігі тарапынан оқу құралдарына 7,5 миллиард теңге бөлінді. Соның арқасында республика мектептерінің 95% кітаппен толық қамтылды. Бүгінгі таңда мектептерде 293 мың мұғалім қызмет етеді. Алайда білім ордаларының көптеп ашылуы әрі бала санының көбеюіне байланысты әлі де 1883 ұстаз қажет. Биылғы оқу жылының қарсаңында 596 мектепке күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін 20 миллиард теңге бөлінді. Білім күні мерекесінде елордасы Астанада 4 бірдей жаңа мектеп қолданысқа берілді. Соның біріне мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев барып, ата-аналар мен оқушыларды білім мерекесімен құттықтады. Ең үздік қондырғылармен жабдықталған 1200 бала оқитын мектеп математика пәніне бейімделген болып саналады. Ата-аналар да үлкендер де біледі, 100 мектеп Қазақстанда салу үшін тапсырма берген. Биыл 106 мектепті салып, сол бағдарламаны орындаймыз. Бір осы Астананың өзінде 2700 оқу орны бар. Былтыр 10 мың жас өспірім бірінші класқа келген болса, биыл 12 мың бала келеді. Мемлекеттің істеп отырған барлық шаруасы жастарды тәрбиелеп өсіріп, 21-ші ғасырға сай ету. Ең жоғарғы деңгейде білім беру. Астанадағы халықаралық университет, интеллектуалдық мектептердің барлығы жоғарғы білім беріп, сапалы білім беріп, білімменен ғылымды өркендету. 21-ші ғасырда білімі, ғылымы өскен елдер ғана өркениетпенен қатар болды. Сондықтан бүгінгі мерекемізбенен, білім күніменен, шын жүрегімнен бүкіл қазақстандық өрендерді құттықтап, ата-аналарды құттықтап, зор денсаулық, үлкен табыс, бақыт тілеймін сіздерге.